Ақтөбе ғана емес, Қазақстанның көптеген өңірі тасқын судың қаупінде отырса да, елімізде меншікті сақтандыру мәселесі кенжелеп тұр. Табиғи апаттар мен адами фактордан қаншама шығын келіп жатса да, ел азаматтарының 1%-ға жетер-жетпесі ғана баспана және өзге дүниелерін сақтандырған. Сондықтан мемлекет қайта-қайта тұрғын үйді сақтандыру мәселесін айтып, келесі жылдан бастап міндетті сақтандыру басталады. Мен осы жерде жатқанда түтінім есіп тұрам. Мына жерден шыққан түтін. Анам осы жерде мен басым осы жерде жатқан. Отбасының үлкен ұлы бұл түні үйде болмапты. Әкелері де қызметте екен. Сағынкүл Жақсыбекованың кенже ұлы өзге бауырларымен анасын оятып, қою түтінінің құрсауынан алып шыққан. Ізінше көршілерін шақырып, қызыл жалынды сөндіруге өз беттерінше кіріскен. Алайда түсініксіз жағдайда тұтанған от өрт сөндірушілер келеміз дегенше үйдің күлін көкке ұшырған. Бұл үйде барлығы 13 адам тұрып келіпті. Қазір барлығы тентіреп жан жақта жүр. Осы тұрған дей бұл үйде енді. Есік терезесі жоқ осы үйде. Бірем осы үйде кірдік осы үйге енді. Түнде суық емес пе? Суық қой, терезесі жоқ көрсіздер енді. От жаханда 2 жыл оған ешкім тұрмайтын айығы. Суық болса да балашағын жіберді, үлкендер өзіміз ғана осы үйдеміз енді. Жақсыбековтар әулетінің жанайқайын естіген құзырлар мәселені шешіп береміз деп уәде етіпті. Алайда барлығы тек заң жүзінде істеледі. Крупными компаниями, которые находятся на территории. Бірден айтам, мемлекет тарапынан жер ақшалай көмек және басқа дүниелер берілмейді. Өйткені үй сақтандырылмаған. Және олар жерсіз қалған жоқ, соны ескеру керек. Сондықтан жаңа үйді тұрғызуға тек ауыл болып асарлатып көмектесе аламыз. Жергілікті әкімнің айтар уәжі осы. Ал сақтандыру компаниялары елімізде тұрғын үйді қамсыздандыру үрдісі дәстүрге айналмағанын айтып отыр. Яғни не страхуют своё имущество. Қазақстанда тұратын азаматтардың тек 1%-ына жетер-жетпесі ғана үйлерін сақтандырған. Қалғандарына бұл керек емес сияқты. Егер төтенше жағдай бола қалса, барлығы бірдей мемлекеттен көмек сұрайды. Бұл дұрыс емес. Заңда да осы мәселе анық көрсетілген. Сақтандыру соншалықты қымбат емес. Жылына меншігіңнің құнының 0,1%-ын ғана төлейсіз. Елімізде келер жылдың 1 қаңтарынан бастап баспанаңызды міндетті сақтандыру жүйесі енгізіледі. Оның өзінде мемлекет үйіңіздің 35 шаршы метрін ғана сақтандыруға міндеттей алады. Қалғанын патша көңіліңіз біледі. Егер жер сілкінісі, су тасқыны сияқты табиғи апаттардан немесе адами фактордан болсын, меншігіңіз бүлінсе, бағалаушы мамандар келіп, шыққан шығынды есептейді де өтемақыны төлеп береді. Бұл да ойланатын мәселе. Әнуар Карбозов, Ринат Абулхаиров, 31-ші арна, Алматы облысынан.